Smart City жобасын енгізу үшін елордалықтарды қаржы төлеуге міндеттемейді. Астана әкімі баспасөз қызметінің хабарлауынша, тұрғындар қала әкімі Әсет Исекешевтің ұсынысын дұрыс түсінбеген. Шаһар басшысы өзінің Facebook-тегі парақшасында тұрғындарға үндеу жариялады. Онда тұрғындарға үйлерін ақылды үйге айналдырып, қауіпсіз әрі қолайлы ету жайы жазылған. Әкім бұдан бөлек жеделсатылардың мәселесін көтерген. Әкімнің баспасөз хатшысы Эльвира Жүргенбаеваның айтуынша, шаһар басшысы тек ұсыныс білдіріп, қоғамның талқылауына тастаған. Осы мақсатта біз Астана қалалық тұрғындарына осы бақытты ұсынып отырмыз. Яғни әр тұрып жатқан үйді ақылды үйге айналдыру. Ол міндетті түрде кезгілген, мысал, тұрғынның немесе отбасының қалтасынан шығын шығу деген мақсат емес. Оны әрине біз қоғамдық, мысалы, тыңдауларда осы мәселені талқылаймыз.